Елордалықтар қоқыстан құтылмай жатқанда семейлік өнертапқыш қолда бар қалдық заттарды кәдеге жаратып, 3D принтер құрастырып шықты. Техника ғылымдарының кандидаты Надир Ибрагимов ол үшін көп қаржы жұмсамаған. Құрылғы қажетті 2 бөлшекті ғана Қытайдан тапсырыспен алдырған. Ал өзгелерін фанера, ескі компьютерлердің қалдықтарынан жинапты. Принтерге керекті қымбат пластик жіп үшін де шығындалмайды. Өнертапқыш оны бос қалған құтылардан дайындайды. Қазір құрылғысы арқылы қажет детальдарды басып шығарып, өзі студенттер үшін кезекті принтер да құрастырып жатыр. Екінші принтерім пластиктен керек детальдарды шығарып қана қоймайды. Мен шикізат ретінде тағам өнімдерін қолдануды жоспарлап отырмын. Қатық, өзге де қою тағамдар арқылы қажет формаларды басып шығармақпын. Онымен түрлі кондитерлік өнімдерді безендіруге болады.